16 саяхатшыдан тұратын топ 16 күннің ішінде 6 облыс арқылы 6000-нан астам жол жүріп Қазақстанның ең батыс нүктесіне жетуді көздеп отыр. Өткен бағдарламада көргендеріңіз Орал, Еуропа мен Азия тоғысқан қала. Оралдың тарихи келбеті, көруге тұрарлық нысандар тізімі. Ұлы жеңіске тағзым. Экспедицияның жаңа күні осыдан 2 жыл бұрын Батыс Қазақстан облысында пайда болған заманауи этно-туристік орталықта басталды. Аз уақыттың ішінде кешен жергілікті тұрғындар мен қала қонақтарының сүйікті орнына айналып үлгерген. Здесь у нас представлена карта, схема самого комплекса. Конечно, комплекс еще полностью не построен. Бұл жерде кешеннің картасы көрсетілген. Құрылыс жұмыстары әлі толық аяқталған жоқ. Міне, мына жерде әкімшілік тұрмыстық корпус. Екінші бұл ат қора, манеж. Ал мына жерде болашақта этноауыл салынатын болады. Әрі қарай жазға ат қоралар мен жаттығу алаңдары. Здание, потом идут левады, боевое поле, тренировочное поле. Орталықтың негізгі қызметі спорттық, емдік сауықтыру, рекреациялық және танымдық туризм. Қазіргі таңда бұл жерде ат спорты мектебі және ат пен серуендеуге арналған бағыттар жұмыс істейді. Ендеше толығырақ таныс болыңыздар. Бұл жылқы тұратын қора. Әр жылқының тұрағының жанында мындай арнайы тақтайшалар бар. Мысалы, бұл жерде бүркіт деген аттың тұрағы 2009 жылы дүниеге келген дейді. Сонымен қатар тұқымы жазылған, түсі жазылған. Тамаша. Мұнда әртүрлі елдерден әкелінген 20 асыл тұқымды жылқы барлық стандарттарға сай күтіледі. И этот этот огороженный домик делал шлей, они называются диники. Мына жеке-жеке бөлініп тұрған жылқының үйі динник деп аталады. Бөлек-бөлек болуының себебі жылқыға да жеке кеңістік керек. Ол онда тамақтанады, ат абзелдерін киеді. Они там кушают, спят, одеваются. Сонымен қатар аттарды левадаға немесе туристермен серуендеуге шығармас бұрын жақсылап тазалап тарайды. То, что мы одеваем на ноги, это называется краги. Это у нас защищает ногу от путлища. Бұл краги деп аталады. Аяққа киеміз. Зүйінгінің бауы қысып тастамас үшін керек. Зүйінгі осы бауда әлініп тұрады. Әдетте жүмішке келеді. Аяңызды қысып тастауы мүмкін. Ал міне енді дайын болдыңыз. Мұндай демалыстың құны сағатына 4000 теңге. Бұл бағаға алғашқы сабақ пен қауіпсіздік техникасы бойынша нұсқаулар кіреді. Мына жерге сол аяғымызды қоямыз. Ердің томағасынан оң қолымызбен ұстап мінеміз. Міне тамаша. Кешенде түнеуге болады. Төсек орын бағасы 1500 теңге. Қолайлы бағаға дәмді түстеніп, кешеннің тұмары есептелетін саят бүркітті көруге болады. Қарғаныңыз сысты. Бұл облыстағы жылқы кешендерінің ішіндегі ең үлкені және алға қойып отырған жоспарлары да сонда. Бізге ұнады. Дегенмен жол шақырады. Экспедицияның келесі нүктесі аймақтың археологиялық қазынасы Тақсай ханшасы ескерткіші. Ескерткішке байланысты түрлі аңыздар пайда болған. Мысалы, тиын тастасаңыз, арманыңыз орындалады дейді.
мен қазір өзім ойдан шығарып алдым. Экспедиция аясында ғылыми жаңалықтардың куәсі немесе қызықты тұлғалармен кездесуді тілеген едім. Білесіздер ме, орындалды. Таныс болыңыздар. Әлемге Сармат алтын әйелін ашқан археолог Яна Лұқпанова. Вот смотрите, лес полоса, вот дальше курган, там еще 20... Қорғау анау ағаштың жанында орналасқан, онда тағы екі патша қорғаны бар. Бірақ мен ол жерде қазба жұмыстарын жүргізуге қарсымын, өйткені олар даланың көркі болыптыр. Білесіздер ме, қазба жұмыстары кезінде менің таң қалғаным қорғандар тоналмаған, ешкім тіпті қол үшін тегізбеген. Олар температура режимін жақсы білген, себебі ағашты тіпті сүйектерді күлге айналдыратында етіп өрттеп, бірақ алтын әшекейлерге түк болмаған. Ал алтын өздеріңіз білетіндей оңай балқитын металл. Қорғаннан табылған тіпті қола қазанның аяғы шыны сияқты балқып кеткен, ал алтын әшекейлер орнында. Еліміздің әр аймағында таңғажайып табиғат пен тарих ескерткіштері жеткілікті. Сонымен қоса, өмірін туған жеріне арнаған адамдар да бар. Геннадий Креймер өңірге танымал педагог әрі өлкетанушы. Сібірде дүниеге келгенімен Теректі ауданы ол үшін табиғатына тамсанудан шаршамайтын туған жеріне айналған. Я восхищаюсь нашим районом, честно говоря. Мен ауданымызбен тамсанудан шаршамайым. Бізде 32 табиғат ескерткіші бар. Шалқар көлі, оның айнасы 15-ден 18 шақырымға дейін. Жайық өзенінің 374 шақырымы біздің ауданын өтіп жатыр. Табиғат сыйы деп аталады. Балалармен орманға шыққанда түрлі нәрсе іздейміз. Мысалы, міне 40 қарақшыдағы таяқ. Мынау өзге планеталық. Балалардың қойған аты ғой. Орманнан жинап әкеледі. Өмірін педагогика мен өлкетануға арнаған Геннадий Иванович біраз уақыт аудандық балалар шығармашылығы үйін басқарады. Сол кезде мектеп оқушыларымен бірге табиғат мұражайын ұйымдастырады. Ну вот на природе я вырос и так понравилось, что вот мен табиғат аясында өстім. Маған әрқашан түрлі нәрселерді тауып алуға болатындығы ұнайды. Мысалы, құрылысшы қалада жаңа ғимаратты көріп қаласа, оның сәулеті туралы ойлайды, қарайды. Ал бұнда әдемі қайың ағашы, немесе түрлі тастарды көріп қаласың. Сол себепті мен өз балаларымды табиғатта аяқ астына қарап жүруге үйретемін. Бұл жергілікті халық арасында махаббат тауы аталып кеткен жер. Өкінішке орай, махаббатын дұрыс білдіре алмайтындар да бұл жерде жеткілікті. Жергілікті тұрғындар арасында махаббат тауы деп аталып кеткен жерде міне қоқыс. Өкінішке орай, көптеген қазақстандықтар бір қарапайым ақиқатты түсіне алмайды. Бүгінде санасыз туристер тастап кеткен қоқыс ертең балаларына мұра болып жетеді. Как говорится, хочешь чего-то. Әлемді өзгерткен келсе, өзіңнен баста деген бар ғой. Міне сол себепті біз қоқыс тастамаймыз. Керісінше, біреулердің тастап кеткен қоқысын осылай мүмкіндік болса жинап кетеміз. Кез келген саяхаттың заңдылығына сәйкес, біздің автокөліктер жүре-жүре жеңілдеу тиеседі. Бірақ, керісінше, әр аялдамадан кейін қоқыс толған қаптармен толығып отырды. Яик, Даикс, Римын, Орал, Жайық. Бұл тарих, тағдыр, өмір. 1082 шақырымға созылған ұлы өзен. Эколог мамандар өзен Арал теңізінің тағдырын қайталауы мүмкін деп дабыл қағуда. Осыдан 3 күн бұрын ағыстың төменгі жағында балық аулап едім. Және кеше сол жерге барғанда өзен 15 сантиметрге дейін тартылғанын байқадым. Су азайып келеді. Жағдай жақын арада жақсы жаққа қарай өзгереді деп үміттенейік. Ал қазір назарларыңызға Жайық жағасының ең әдемі жерлерінің бірінен көрініс ұсынамыз. Жайыққа жетіп жағасында түнемеу кешірілмейтін қателік деген оймен экспедиция осы жерде шатырларын тігіп кешкі астың қамына кірісті. Бүгінге осы, келесі бағдарламадан көретіндеріңіз. Чапаев. Құм көші. Хандық биліктің соңғызы, Бүкей ордасы.
Бұл Дархан дала жобасы. Кездескенше аман сау болыңыздар.